Әпкетай, мен подарок алып келдім. Қараңызшы, өте әдемі ғой. Жаным, подаркаңды қоя тұр. Бүгін анамыздың қайтқан күні екенін ұмытып қалдың ба? Ой, ұмытып кетіппін. Қазір онда екеуміз бірге барып гүл тастап қайтайық. Мен бара алмаймын. Мына жерде үлкен шу болып жатыр. Билік ауысады дей ма, бір бәле дейді. Мен оған қатысуым керек, жаным. Не сонда біз болмаймыз ба, басшы? Жоқ. Оны қазір шешеміз. Мен бара алмаймын, өзің бара бер. Жарайды. Болды, мазамдама. Жарайды, әпке. Мен бұл подарканы анашымның бетіне барғанда ашам. Анашым, мен сізді қатты сағындым. Мен сізді ешқашан ұмытпаймын. Анашым, мен сізді жақсы көремін. Анашым, мен тірі болсам ғой. Әпкетай! Неге мені мазалайсың, а? А, сен екенсің ғой. Әпкем қайда? Әпкем қайда? Сен кімсің? Мен осы жердің жаңа патшасымын. Әпкең зынданда жатыр. Армандама, енді бұл патшалық менікі. Қалай, қалай сонда? Әпкем ше, әпкем қайда? Іштің ғой, әпкең зынданда деймін, болды, жақында өледі. Сен де бұл жерден кетуің керек. Тез, қазір мен қызметшілерімді шақырмай тұрғанда кет бұл жерден. Кетпеймін, бұл менің сарайым. Не деп тұрсың сен, бұл менікі ендіден бастап. Қызметшілер! Ау, не болды, ханым? Мына қызды алып кетіңдер. Бұл әлемге енді қайтып келмейтін болсын. Жарайды, жүр. Сендер не істеп тұрсыңдар? Не істеп тұрғанда қалай? Бұл әлемге енді қайтып келмейсің. Сендер, сендер сатқын екенсіңдер. Өзім-ақ кетем. Ей, біз алданады деп ойлайсың ба? Жүр. Мен перизаттар әлеміне шыққым келмейді. Шығасың. Патшайым бұйрық берді. Жіберіңдер мені. Мен бармаймын бұл жерге. Бұл қандай жер тағы? Адамдар әлемі. Сен барасың. Патшайым бұйрық берді ма? Берді. Бұл қандай жер өзі? А!